Алматыдан келген ғалам ғасыр Айбын 2017 жастар жиынына қатысу үшін бір жыл бойы дайындалғанын айтады. Жылдамдыққа жүгіруден шебер жас жеткіншек заманауи техниканы жинаудан да жүйрік екен. Небәрі 16 жастағы ғалам ғасыр бұл мүмкіндіктермен бірінші орынды елетініне сенімді. Жину мақсатымен келдік. Өзімізді көрсету мақсатымен келдік. Және де сол мақсатты орындаймыз деп ойлаймын. Қорғаныс министрлігі қолға алған әскери шара аясында білімдар зияткерлік ойынымен менің роботым атты байқау өтеді. Яғни жеткіншектер өз қолдарымен жинаған техникаларын арнайы көрмеге қояды екен. Ал бірінші орынды иеленгендерге велосипед берілмек. Ал бұған дейін республикалық деңгейде өткізіліп келген Айбын жастар жиынының бағдарламасы халықаралық деңгейге өзгертілді. Бағдарламасы өте жаңағы толықтырылған, бұған жаңағы айттым неше түрлі байқаулар, конкурстар, эстафеталар, әскери эстафеталар өтеді. Және мынау жас өспірімдер біздің қарулы күштеріміздің жаңа заманауи техникамен, қару жарақпен танысады, өздерінің жаңа спорттағы күштерімен мүмкіндіктерін сынауға мүмкіндік алады. Ал ұйымдастырушылар Айбат әскери шарасына қатысуға ниет еткен жеткіншектер жыл сайын көбейіп барады дейді. Тіпті жиынға жиналған команданың бірі Ресей елінен келіпті. Бург қаласынан Ресейден жас сарбаздар, олардың жас Суворовтық училище, президенттік Суворовтық училищеден 20 жас сарбаздар келді. Және олардың басшылары бар, олардың инструкторлары бар. Қорғаныс министрлігінің өкілдері халықаралық Айбын жастар жиынында жақсы нәтиже көрсеткен қазақстандық жас сарбаздар шетелдерге жіберілуі мүмкін дейді. Тіпті бұл бағытта бірнеше бағдарламалар әзірленуде. Мирамгүл Салқымбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.